Қорғансыз күйдегі жұртқыш мысық заңсыз саудагерлерден тәркіленіп, Колумбияның солтүстік батысында құтқарылған марғау табиғатқа жіберілді. Екі айлық марғау заңсыз саудалау нәтижесінде зардап шеккен, тым әлсіз күйде таптық. Алтай бойы емделіп, тәуелсіз өмір сүруге дағдылана бастаған ол, оңтүстік және солтүстік Америкадағы ең кішкентай жабайы мысық тұқымына кіреді. Ол тіпті қарапайым үй мысықтарынан да кішірек. Ересектерінің салмағы 3 келі, дене ұзындығы 65 сантиметрден аспайды. Ол субтропиктік ормандарда, соның ішінде таулы ормандарда мекен етіп, күндіз ағаш басында ұйықтап, түнде ұсақ кеміргіштермен, құстармен қоректенеді. Түрі нашар зерттелгеніне байланысты жабайы табиғатта шамамен 50 мыңы қалған. Бұл жұртқыш мысықтар оңай қолға үйретілгенімен Европа Опылық хайуанаттар бағында сирек кездеседі. Оңтүстік Кореяның солтүстігіндегі Хвачондағы мұзды аймақта балық аулаумен айналысатын әрбір қатысушының арманы тау форелін аулау. Қатқан өзенге мыңдаған адам жиналып, арнайы пластикалық қармақтармен қаруланып, ең жақсы сағаттарын күтуде. Сыртта -7, бірақ бұл ешкімді қорқытпайды. Оның үстіне мұзды суы бар бассейнге шығып, жалаң қолмен балық аулауға бел буғандарды суық тоқтатқан жоқ. Бұдан асқан бақыт жоқ. Суықта қолыңызбен балық аулау өте ерекше. Бұл балық сатып алудан да қызықты. Мен қатты толқып тұрмын. Бұл фестивальге екінші рет қатысуым, өз қолыммен балық аулағым келді. Бүгін ойым жүзеге асты. Бүгін кешке асқа қуырылған балық жейміз. Хвачон тау форель фестивалі 2003 жылдан бері өткізіліп келеді. Балық аулаудан басқа шана тебуге немесе футбол ойнауға болады. Биыл мұздың қалыңдығы 23 сантиметр болса, әдетте 30-ға жетеді. Тау форельдері тұщы және өте таза суда кездеседі. Биыл фестивальді ұйымдастырушылар өзенге 160 тонны балық жіберді. Сондықтан ешкім балықсыз кетпейді. Фестивальді бірінші күнін 100 мыңнан астам адам, ал қаңтар айының соңында фестивальді миллиондаған жергілікті және шетелдік турист тамашалайды. Жүздеген керікті күрек шелектерін алып, Испания Галисиясының солтүстік батыс жағалауындағы жағажайларда экологиялық мәселелермен қатар саяси дауларға себепкер болған миллиондаған пластиктен тазартты. Қоқыстар су бөтелкелерінен бастап, азық-түлік сөмкелеріне дейін күнделікті заттарды жасау үшін қолданылады. Олар өткен айда көршілес Португалия жағалауында кем дегенде бір жүк контейнерінен түскен қалдық деп болжануда. Испания үкіметі ықтимал ауыр зардаптарға алаңдайтынын айтады. Алайда бұл жағдайдың балық аулауға қаншалықты әсер етері әзірге белгісіз. Қалдықтың кемеден ағуы біздің өміріміз үшін елеулі проблема тудырады. Қазір теңіз бен жағажайда орналасқан миллиондаған пластикалық бөлшектер экологияға әсер етуде. Рибейра мэрі тазалауға ресурстар жеткіліксіз екенін айтады. Қала экологиялық дағдарыспен жалғыз күресе алмайды, ал біз үнемі азаматтардан көмек сұрай алмаймыз. Кеше 500-ге жуық адам Вилар жағажайына кішкентай пластик қалдығын өз еркімен жинай бастады. Зерттеулер көрсеткендей, жыл сайын шамамен 10 триллион пластик түйіршіктер теңіз экожүйесін ластайды. Жапонияда бірінші қаңтарда болған күшті жер сілкінісі салдарынан қаза тапқандарды іздеу жұмыстар жалғасуда. Құрбандар саны 200-ден асты. Тағы 68 адам із-түзсіз жоғалып кеткен. Қатты зардап шеккен аудандарда іздеу операциясы тек 9-ші қаңтарда басталды. Осы мақсатта Жапония билігі қорғаныс күштерінің 6300 әскери қызметкерін бөлді. Бірақ суық ауа райы, қатты жаңбыр мен қар әлі кедергі келтіреді. Сол күні үкімет қалпына келтіру және көмек көрсету жұмыстарына 33 миллион доллар бөлген. Бұл ақша бюджет резервінен бөлінді. Олар басқа да шаралар қолдануға уәде береді. Сонымен қатар жер сілкінісінен зардап шеккен аймақтардағы жергілікті өзін-өзі басқару органдарының ақша ағынын қолдау және жергілікті қаржылық шараларды қамтамасыз ету үшін қолдан келгеннің бәрін жасауды сұрадым. Мысалы, ерекше жағдайлар кезінде салықтарды алдын ала бөлу өте маңызды. Мыңдаған жергілікті тұрғын сусыз және жарықсыз отыр, ал олар инфрақұрылымды қалпына келтіруді қашан бастайтыны әзірге хабарланған жоқ. Егер бірдеңе шешілсе, біз білгіміз келеді. Бұл жерде өмір сүруге жағдайымыз болмаса көшуді ойластыру керек. Бұл қанша уақыт асызылатын туралы ақпарат алғымыз келеді, қанша уақыт суға келеміз, көшедегі дәретханаға бару да қиын.
Жаңа жыл күні Жапонияның батыс жағалауындағы Исикава префектурасындағы Ното түбегінде 7.6 балдық жер сілкінісі болды. Бұл 2016 жылы оңтүстіктегі Кюсю аралында болған жер сілкінісінен кейінгі елдегі ең көп адам өлімі тіркелген жағдай. Боинг компаниясы Аляска Айрлайнс рейсі кезінде болған оқиғаға байланысты қатяны мойындады. 737 Макс 9 ұшағы апаттық жағдайдан шығатын есікті жылып алып, ұшқышты шұғыл қонуға мәжбүр етті. Бір ғашабы ешкім ауыр зардап шекпеген, бірақ бұл оқиға ең көп сатылатын ұшақ қалай жасалғаны туралы күмән туғызды. Бас директор Дэйв Клаухан сапаны бақылаудағы кемшіліктерді мойындады. Оның айтуынша, бұл мәселеге 100% ашықтықпен қарайды және оның қайталанбауын қамтамасыз етеді. АқШ-тың реттеушілері тексеріс жүргізу кезінде 171 ұшақты тоқтатты. Дүниежүзіндегі авиакомпаниялар да солай жасады. Өзінің кейбір ұшақтарында босаған болттарды тапқанын айтқаннан кейін алаңдаушылық тіптен күшейе түсті. Сейсенбіде Ақ үйдің баспасөз хатшысы саяхатшылардың өздерінің қауіпсіз сезінуге құқығы бар екенін айтты. Бұл нақты ұшақ операторлары ауқымды тексерулерді толығымен аяқтағанға дейін жерде қалады. Макс ұшақтары алдыңғы екі өлім апатынан кейін тексерілуде. Бұл оқиғалар өндірістік қатемен байланысты болды. Ол да кейіннен түсетіліп бұдан. Соң ұшақ беделіне одан әрі нұқсан келуі мүмкін. Көптеген өндіріспен сапаны бақылау проблемаларына тап болды. Компания 2023 жылға арналған ұшақтарды өндіру жоспарын орындады. Бірақ 5-ші жылға дарынан атақты бәсекелес Айрбастан артта қалды. Сиднейден небәрі 70 шақырым жерде Оксбери өзенінің бойында кеме жүзіп келеді. Бұл Австралияның соңғы пошталық қайығы. Ол өзен жағасында тұратын жүздеген адамға қызмет көрсетеді. Бұл аумақтардың көпшілігі ұлттық саябаққа немесе табиғи қорықтарға жатады. Бұл өмір сүруге тамаша жер. Жергілікті тұрғындар табиғатқа жақындығына риза, бірақ көбінің жеке көлігімен өркениетке жетуге мүмкіндігі жоқ. Өзен пошта сәлеммен байланысты сақтауға көмектеседі. Біз ашықхаттан шарап қорабына дейін кез келген нәрсені жеткіземіз. Біз күніне 450 дана хат аламыз. 1910 жылдан бастап Хоксбери өзенінде пошта қызметі жұмыс істеді. 12 жыл бұрын Джастин Пинега компанияны басқара бастады. Оған әйелмен ағасы көмектеседі. Қайық поштаны жағаға жеткізеді, ал құрлықта оны алушыларға жергілікті пошташы тасымалдайды. NASA-ның Джеймс Уэбб ғарыштық телескопы ғарышқа ұшырылған ең үлкен және ең қуатты астрономиялық обсерватория. Ал соңғы 1,5 жылдан бері ғарыштық пейзаждарды суретке түсіріп жүр. 2021 жылдың 25 желтоқсанында телескоп француз Гюнасынан европалық Ариан зымыранымен ұшырылды. Құны 10 миллиард доллар тұратын обсерватория жерден 1 миллион 600 шақырым қашықтықтағы діттеген жеріне жол тартты. Бұл айдан 4 есе артық. Ал 2022 жылдың 8 қаңтарында, яғни 2 жыл бұрын телескоп өзінің үлкен айнасын ашты. Бұл соңғы дайындық кезеңі болды. Джеймс Уэбб Хаббл ғарыштық телескопынан күштірек. Ол ғарышты 13.7 миллиард жыл бұрын пайда болған. Алғашқы жұлдыздар мен галактикалардан түсетін жарыққа сканерлейді. Ол үшін NASA телескопы орбитаға шығарылған ең үлкен және ең сезімтал айнамен жабдықтауға мәжбүр болды. Ғалымдар оны алтын көз деп атады. Оның 18 сегментінің әрқайсысы инфрақызыл сәулені жоғары көрсететін ультражұқа алтын қабатпен қапталған. Джеймс Уэбтің үлкендігі сонша оны зымыранға қондыру үшін оригами стилінде бүктеу керек болды. Ең қауіпті операция жақында орын алды. Көлемі теннис кортындай күн көзілдірік ашылды. Осылайша ол айна мен инфрақызыл детекторларға көлеңке жасады. Кубалықтар елдегі жанар жағармай құю бекеттерінің су басқан жанармай бағасының күрт өсуі алдында барлығы резервуарды толтыруға асығуда. Бұл арал үшін ондаған жылдардағы ең үлкен қауіп дейді. Куба үкіметі 1 ақпаннан бастап 94 октанды бензиннің бөлшек сауда бағасы литріне 30-дан 156 песоға дейін өсетінін хабарлады. Бұл 5 есе өсім. Билік өкілдерінің айтуынша жанармаймен қамтамасыз ету үшін қажет. Олар бағаны көтермес бұрын мен толтыруға тырысамын, бұл күшті өсім және кейін жанармай құю өте қиын болады деп ойлаймын. Басқа маркілі бензин мен дизель отынының бағасы да осылай жоғарылаған. Бұл бізге қаржылық жағынан әсер етеді. Резервуарға 1000 песо құйып, оны 5-6 мыңға толтыру бірдей емес. Бағаның қымбаттауынан барлығы зардап шегеді.
Кубада жарнама туралы қауесеттер бірнеше айдан бері айтылып жүр. Мемлекеттік орасан зор субсидиялар арқылы күн көретін халық соңғы айларда жоғары инфляция мен көптеген тауарлар мен қызметтердің бағасының өсуіне тап болды. Бұл экономикаға кер әсер етеді. Себебі қоғамдық көлікпен жолаушылар тасымалығын баттайды. Бір нәрсе екіншісіне апарады, сондықтан көлік мәселесі де туындайды. Билік үйлерге берілетін сұйытылған газ бен тұтынушыларға арналған электр қуатының бағасын да көтереміз деп отыр. Дегенмен олар бұл өсім халықтың ең кедей топтарына әсер етпейтінін атап өтті.